Стив Возняк, америкалық өнер тапқыш, инженер және бағдарламашы, коммерциялық тұрғыдан табысты болған алғашқа дербес компьютерді жасаушы, әлемдегі ең қымбат компанияның негізін қалаушылардың бірі. Стив Возняк 1976 жылы Стив Джобс және Рональд Уэйнмен бірге Apple компаниясын құрды. Көп кешікпен нарыққа осы аттас компьютердің алғашқы үлгісі шығарылды. Возняктың айтуынша оның негізгі құрау үшін өзі жасаған. Мен бұл компьютерді мол табысқа кенелу үшін құрастырған жоқпын. Тек әлемнің әлеуметтік төңкеріске қарай жасаған қадамын жеделдеткім келді. Сол себепті бұл істі тегін қолға алдым. Әлемге әйгілі бағдарламашы жастайынан электроникаға әуес болып өсті. Возняк оқушы кезінде бірегі үлгідегі радио таратқыш пен күрделі есептің шешімін табуға арналған калькулятор құрастырды. Ал 1971 жылы Берклидегі Калифорниялық университетте оқып жүрген шағында Blue Box алғашқа коммерциялық құрылғысын ойлап тапты. Осыдан жарты ғасыр бұрын оның көмегімен шетелге де тегін қоңырау шалуға болатын еді. Болашақта компьютердің сыртқы көрінісіне емес жаңа бағдарламаларды жасауға, алгоритмдерді оңтайландыруға, мәліметтерді өңдеуге және компьютерлік технологиялардың адамдарға анағұрлым пайдасын тигізуге сеп болатын барлық нәрсеге баса назар аударылады. Бұл орайда жүйе ішіндегі қолданушылардың барлық іс-әрекетін басқаша бақылауға мүмкіндік беретін блокчейн де сөз болып отыр. Возняк 1985 жылы Apple компаниясы президентінің орынбасарлығынан бас тартып, қазіргі уақытта шартты түрде кеңесші қызметін атқарып жүр. Күні бүгінгі дейін ол жаһандық IT индустрияның ең танымал тұлғаларының қатарында. Стив дамудың болашақ трендін айнаға тесіз болжайтын жандардың бірі. Мәселен, Возняк сонау 1982 жылы әлемде тасымалды компьютердің пайда болатынын айтқан екен. Ал 4 жыл бұрын алғашқылардың бірі болып, бірі компаниялардың мәліметтерді болтты сервистерде сақтауы қауіпті екенін ескерткен еді. Бұл ақпаратқа бақылау жасау мүмкіндігінің жойылуына әкеліп соғу ықтимал деп мәлімдеген болатын. Сонымен қатар Стив Возняк жасанды интеллектінің келешегіне қатысты ой-пікірімен де бөлісті. Жасанды интеллект ешқашан адамды толығымен алмастыра алмайды. Мен жан-жағымнан жұмыспен қамтамасыз етудің жоғары деңгейін көріп жүрмін. Еңбекті автоматтандыру процесі осыдан 200 жыл бұрын тігін машинасының көмегімен киім тігетін алғашқы фабрикалар іске қосылғанда басталды. Сол кездің өзінде адамдар бұл машиналар өздерін жұмыстарынан айырады деп қауіптенген еді. Бірақ әлі күнге дейін іс жүзінде бұлай болған жоқ. Қазір Стив Возняк IT саласының инженері және сарапшысы қызметін атқарады. Ірі компаниялармен және коммерциялық емес ұйымдармен бірлесе жұмыс жасайды.